қарағанды облысындағы жолдарын 25 пайызы өте төменгі деңгейде аймағымызда жылда таш жолдарға асфальт күзде салынып көктемде қармен бірге қайтадан еріп кетеді облыс әкімдігінде автомобиль жолдары мен жол белгілерін мәселелері қозғалды аймақ басшысы ерлан қошанов сала басшыларына жолды сапалы жөндеуге қатан тапсырмалар берді өңірдегі тас жолдардың 25 пайызы мүлдем сапасыз биылғы жылы жөндеу жұмыстарына 270 миллион теңге бөлінген ал бұл қаржы тек автокөлік жолдардың ойшын шұңқырын ғана жамауға жетеді шағын жөндеу жұмыстарын жүргізуде біраз мәселелер бар дейт билік өкілдері егер біз басты назарды күре жолдардағы күрделі және орта жөнде жұмыстарын аударсақ онда бәрі қалыпты алып жатыр компанияларда қадағалау да жоғары деңгейде ал ой құрларды жамап шағын жөнде жұмыстарын жүргізетін компаниялар да әлсіз төселетін асфальтында да сапасы сапасыз жолдардың көпшілігі ауылдық жерлерде жергілікті елді мекендерге баратын автокөлік жолдарын жол деп айтудың өзі қисынсыз жылда күзде салынатын жолдардың көктемде талқан шығатыны көпшілікті әбден шаршатқан кәсіпорындардың ауыр техникасы елді мекендердің жолдарын шақ келтірмейді облыс әкімі ерлан қошанов тас жолдардың бүлдірген компаниялар енді сол жасағандарын өздері мойнымен көтерсін деп ескертті это вот корпорация казахмыс ол компаниялар қазақмыс қармыс алайғыр компаниялар, қарқаралы ауданындағы жолдарды быт шытын шығарған қарағайлыың жолымен 40 тонналық 55 жүк көлігі жүреді олар жүрген соң жолдың несі қалады мен тиісті барлық мамандарды жіберіп отырмын өздері тұрған елді мекендердегі жолды жөндеуді бастамай облыста ешқандай жүк көліктерін жібермеңіздер сондай ақ аппарат жиынында жол белгілерінің де ретсіздігі сынға алынды осы аптаның өзінде адам өліміне дейін жеткен бірнеше көлік апаты болған оның бір себебі жол белгісін өсіп тұрған ағаш жауып қалған аймақ басшысы барлық аудан қала әкімдері мен жергілікті полиция қызметіне жолдағы нұсқаулық көрсеткіштердің дұрыстығын тексеруді тапсырды акиму города караганды қала әкімі және өзгеде де аудан қала әкімдері жол белгілерін жауап тұрған ағаштарма ма қадағалаңыздар маған тұрғындар жол белгілері дұрыс қойылмаған деп шағымдануда жауапты органдар айналысыңыздар жол белгілерінің дұрыс болмауы адам тағдырына әсер етіп жатыр еске сала кетсек өткен аптада штурманский көшесінде 9 жастағы бала жолдан өтемін деп жол апатына ұшырады оқиға орнында жүргіншілер жолы болған алайда оның бір жағындағы жүргіншілер белгісі талдың бұтағымен жабылып қалған этот участок был в связи с бұл учаскедегі жолда орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген соң тиісті жұмыстар атқарылуы тиіс болған қазір ағаш бұтақтары кесіліп қажетті жұмыстар атқарылып жатыр орташа жөндеу жұмыстарынан кейін жол белгілеріне кірсеміз сонымен қатар тағы да бірнеше күн бұрын штурманский көшесіндегі жүргіншілер жолында қыз көлік апатынан қаза болды үшінші сынып оқушысын әйел адам қағып кеткен қыз бала үйіне мектептегі салтанаты шарадан қайтып бары жатқан тексеріс барысында ол баланың басынан қатты жарақат алғандығы анықталды жаңабек наров олжас басып тастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы